Елбасы марапаттаған азаматтар сан түрлі мамандықтың иесі, дәрігер, әнші, жазушы және ғалымдар да бар. Өмірін математика саласына арнаған Тынысбек Қалменов пен географ ғалым Ахмет Қал медеуде мемлекеттік сыйлықты олжалады. Айтулы мамандар айрықша марапатқа бөленді. Тілші тарқатады. Өнерде биік белеске жетіп, ғылымда өшпес із қалдырған азаматтар жиналды ақордаға. Барын киіп, бақанын асынып, асығып жетті осында. Президент күнде сыйлық таратпайды. Сондықтан бүгінгі күн олар үшін ерекше. Бойларын қуаныш кернегенмен жүздерінен қобалжу байқалады. Жұмыста жүзден жүйрік шыққандарға елбасы қошеметті аямады. Ортаға шығарып, жеке-жеке құттықтады. Ол математиканың жілігін шақ майын ішкен майталман. Ол небәрі 27 жасында ғылым кандидаты атанып, 37-де докторлық диссертация қорғаған. Оны Англия, Болгария, Венгрия, Германия, Қытай сияқты азуын айға білеген елдерде мойындаған. Ол 40-қа жуық аспирантпен 7 ғылым докторын дайындаған. Біздің айтып отырғанымыз академик Тынысбек Қалменов. Бүгін ғалымның ерен еңбегі ескеріліп, мемлекеттік сыйлыққа ұсынылды. Ғылымдан ләззат алған адамдар еңбегінің былай несіне қарамайды, оның ақшасына бақшасына, бұл атағы жаңағы осы бағалануын жақсы көреді. Еңбектің бағалануы өте ол керек нәрсе. Біріншіден ол адамдарға сенім туғызады бағалаған еңбектер үшін. Екіншіден мына жастарды басқа талантты жастарды ғылымға келуге шақырады. Президенттің қолынан сыйлық алу бақыты бұйырған соң Алматыдан ат терлетіп Ахмет Қал Рахметолла да жетті. Ол картография саласының хас шебері. Шекараны шегелеп тайға таңба басқандай қағаз бетіне түсірген. Еліміздің ұлттық атласын жасау үшін аянбай еңбек етті. Бүгін географ маманда елбасының ықыласына бөленді. Төсіне медаль тағып сыйақыға кенелді. Бұл марапат мемлекеттік сыйлығы әрине үлкен маған әсер қалдырып отыр. Маған ғана емес, осы сыйлықты алған бәріне де үлкен әсер қалдырып отыр. Өйткені бұл үкіметтің бағасы, саған берген сенің жұмысыңа, істеген жұмысыңа баға. Бұдан артық не керек? Елбасының қолынан сыйлық алған білім ғылым, мәдениет пен өнердегі марғасқалар шат-шадыман, бір-бірін құттықтап, естелік суретке де түсуді ұмытпады. Жадыра Медетбек, Марат Диханбаев, Астана.